Құрметті жолаушылар, 6 жолдан Нұр Сұлтаннан Семейге жүрдек бойы жүргелі тұр. Жаңа ғана осындай дауысты естідік, қазір тағы да үзуі мүмкін. Біз Семейге жол тартқалы тұрмыз. Дәл сол жерде Абайдың туған жері Жидебайға барамыз. Әзірше мына дауысты тыңдай тұрыңыздар. Нұр Сұлтаннан Семейге 13 сағат. Ол полигонмен, егер жай пойыз болса 18 сағат жүруіміз керек еді. Жолда тек қана Екібастұзға және Павлодарға ғана тоқтайды. Біз ол қалаларға тоқтап үлгермейміз, дәл шығып үлгермейміз. Іштеріңіз удай ашып отқан шығар, кім мына жігіттің жанында деп көрсетейін. Мен сол жағында Қарагөз. Привет. Мұнда Гүлзина және Анар. Араға 21 жыл салып, мен Семейге қайта келдім. Біздің мақсатымыз Жидебайға бару, бірақ бүгін біз Семейді бір аралап көрмекшіміз. Жол бар, бірақ ол ескірді. Ол арқылы ары қарай Қарауылға өтуге болады. Біз Жидебайға сол жолмен баратын боламыз. Ал әзірге қар ертісті тамашалаңыздар. Семей Қарауыл тас жолының 54 шақырымында тамаша тынығатын Күшікбай бұлағы бар. Міне қараңыздар, салқын самал жел соғып тұр мына жерде. Абай ауданына жақындай бере біз Бөрілі ауылын көрдік. Ол жерде әйгілі жазушы Мұхтар Әуезов дүниеге келген болатын. Қазір біз соның тұрған үйіне, бүгінде музей үйі деп аталады, сонда келдік. Жақындатылмайды екен ғой. Жарайды, қазір кіріп көреміз. Жердің аты Бөрілі деп аталады. Қасқырлы мекен. Қасқыр көп болғандықтан Бөрілі ауыл дейді. Осы жерде Мұхтар Әуезовтің кіндік қаны тамды, алғашқы балалық бал дәурен өтті, алғашқы семьялық өмір осы жерден басталды. Негізі күз айында күзекте осыдан 1 шақырым жерде аяқ қарағанда ол уақытта жаз жайлауда, қыс қыстауда күз күзекте отырады ғой. Сол күзекте туған Мұхтар Әуезов. Мына Бөрілі сол аталарының қонысы. Абай жолын оқыған баршаңыз білесіздер. Ол жерде Мұсақұл шайқасы деген әйгілі дау болатын. Міне сонда мына құрал саймандар, қару-жарақтар сол уақыттың пайдаланған екен. Бүгінде музейде тұр.
Біз Қоңырәулие үңгіріне келіп жеттік. Қазақта қасиетті киелі жер саналатын барлық орындарға дәрет алып кіру керек. Мен де сол үрдісті бұзбай қазір әжетханаға кіріп шығайын деп. Үңгірдің іші әжептәуір салқын, ауа температурасы шамамен 10 градустай болады. Судың салқындығы да 5-10 градустың төңірегінде. Жаңа ғана біз аяғымыз батырып көрдік. Сәл туристке жатқылық жасап, мына бір адамға арналған, жаңа жүргіншілерге арналған жолдан шығып кетіп, қазақы тірлікке салып суретке түсіп жатырмыз. Видеоға да басып жатырмыз. Қоңырәулие үңгірі туралы аңыз әфсана өте көп. Солардың бірі 11-12 жасар қыз елді мекеннен, ауылынан қуылғаннан кейін осында паналаған көрінеді. Кейін уақыт өте жаңа ауыл ақсақалдары, үлкендері келіп одан кешірім сұрағанымен қыз әбден үйреніп қалған болса керек, осы үңгірден шықпай қойған екен. Одан басқа тағы да бір аңыз әфсана, бұл үңгірде әйгілі Шыңғыс хан ұлы империяның қолбасшысы жерленген деген сыбыс та бар. Сыбыс па, аңыз ба, ақиқат па, оны болашақтың еншісіне қалдырамыз. Кіреберістегі жазуда солай жазып қойыпты. Болашақ қайдан білсін, егер қазір оны нақтыламасақ. Осында тәу етіп келушілерге арналған үй-жай бар. Мұнда барлық жағдай жасалынып қойған екен енді. 5 жұлдызды, 3 жұлдызды қонақ үй болмаса да, көрпе төсек, жатын орын, және де үлкен 2 бөлме. 250 шақырым қашықтықта свет тартылмаған, су келмеген таудың жоғары басында осындай жанға жайлы бөлмелер бар екен. Көп емес, 2. Екіншісінде қазір көрсететін боламыз. Бұл да сервистің бір түрі. Біз Абай ауданының орталығы Қарауыл елді мекеніндеміз. Менің артында Абай атамның қоладан жасалған ескерткіші. Бұл Абай ауданының Қарауыл елді мекенінің орталығында бой көтерген еңселі ескерткіштердің бірі. Өткен жылы ауданның меценаттары өз қаржысына тұрғызған екен, бюджеттен бір тиын шығармай. Расымен де ескерткіштің жанына маңайлап
жақындап қарасаңыз, Абай атамның мүсіні жалпы Қазақстанның басқа қалаларында дәл осындай үлгіде құйылып шықпаған екен. Тамаша, еңселі. Біз Абай атамыздың қыстағына келдік. Бұл Еркежанның үйі болатын, және Абай атам соңғы жылдары осында өмір сүрген екен. Абай атамыз қартайып қалай бет бұрып Ақшоқы дегенде көрген қара шаңырақтың кенже баласы Оспан еді. Оспан ертең қайтыс болды. Осынан қайтыс болғанда артында үш әйел алған. Қазақтың үйренгендік салтымен үш әйелді шаға салады. Соның ішінде Еркежан деген бәйбішесін Абай атамыз алған. Абай атамыз Еркежан ағамыз алғаннан кейін бір жыл осы қара шаңырақтың Абай атамыз қобыз тартпаған. Абай атамыздың ауылдасы Құнанбайдың замандасы Шахар деген бақсылы болды. Толықтыр онан шыққан. Абай атамыз өте қонақ жайлы кісі болған. Өз бала шағасымен отбасымен қалғанда мен осы дастархан басында асы шығады. Қымыз деген несі? Ожауы арқардың құлжа деген мүйізі. Жезлеген қаз мойын құмандыр анасы ұлжандық. Жезлегенге Абай атамызға қанша суға түсірген жезлеген.